шықты, атқа қонған қос батыр, көк байрағымызды қолда аренаны бір айналып өтуде. Ал қазір орталық аренаға көк байрақтың өзі көтерілуде. Міне қазір мен телекөрермендер, еліміздің көк байрағын орталық аренаға 8 азаматымыз алып шығып келе жатыр. Бұлар аға буын, қазақ руханиятының ардагерлері, елдің намысын биікке көтерген ардақты ағаларымыз. Сонымен қарап отырсыздар, қадірменді көрермен қауым. Бұл ағаларымыз сыр халық әртісі, сыр және Қазақстан мемлекеттер сыйлығының лауреаты Асанәлі Әшімов, халық қаһарманы Мұхтар Алтынбаев, Қазақстан Республикасы парламентінің сенат депутаты, Әмин Тұяқов, сырға еңбек сіңген спорт шебері, жеңіл атлетші, сыр және Еуропа чемпионы, Жәнібек Сауранбаев, сырға еңбек сіңген спорт шебері волейболдан, әлем кубогының иегері, Еуропа сыр чемпионы. Ағаларымен бірге жаңа жас ұрпақтың өкілдері, еліміздің болашағы қатарлас келеді. Бауырларымыз жастығына қарамай, кәсіпқой атшабарлар көптеген аламан бәйгелерде топ жарған. Ал Жандос Ильяс ініміз туралы айтсақ, нағыз батыр, ол өртеніп жатқан үйден 5 жастағы баланы аман алып шыққан азамат. Осындай жастарымыз еліміздің болашағы. Да, вместе с Аксакалами флаг несут также наши юные спортсмены. Это профессиональные наездники, они победители скачек, в том числе и Аламан Байкин. Дорогие мои коллеги, уважаемые Долги, Мадина, я так думаю, что главный смысл этого эпизода – это любовь к нашему флагу, к голубому стягу, это преемственность поколения, наши известные Аксакалы вместе с юными наездниками, чемпионами Казахстана по конным видам спорта выносят наш голубой флаг, флаг Республики Казахстан. Вот несут наш государственный флаг. Этим наверняка организаторы шоу хотят довести до всех нас, казахстанцев, до нашего юного поколения, подрастающего поколения, привить к ним чувство патриотизма, любовь к государственному флагу. Особо это проявляется у спортсменов, когда где-то за рубежом, выступая на каких-то крупных соревнованиях, поднимается голубой наш флаг и играет наш гимн, тогда чувства переполняют. И всем известно, что именно государственный флаг поднимается только в двух случаях, когда приезжает глава государства, президент страны, и когда спортсмен поднимается на высшую ступень пьедестала, когда занимает первое место, золото, только тогда, да, поднимается флаг и играет гимн. Видишь, Диас, как я все знаю. Молодец, Мадина, молодец. Я құрмет тағайын. Осы спорттық ойындарға арнайы жаңадан бөліктер жасып, айтылып жүрген халқымыздың өлімдері жаңадан аранжировкадан өтіп, осы жұмыстарды жасаған, мысалы, жас композитор бауырым Ринат Гайсинге көп рахметімізді айтқымыз келеді. Иә, Ринат Гайсин осы барша эпизодтардағы өлімдерді әуенді өзі жазған. Да, без саундтрек к этому. К этой церемонии написал известный аранжировщик, композитор Ринат Гайсин. Диас. Тағы бір айтып кететін жай, әр қойылым әнмен сүймелденіп, көркемделіп отырады. Мен ардақтаға деді мониторға назар аударайық. Қазір көк туымыз паралымдың қолына тапсырылады. Ұлттық гвардияның, республикалық ұлан гвардиясының қолына тапсырылады. Ары қарай қасиетті көк туымызда ұлан гвардиясының сарбаздары керекті жеріне жеткізеді. Құрмет қарауылы. Ну, это наше элитное подразделение, президентская гвардия. Мы можем гордиться президентской гвардией. Они являются чемпионами, призерами многих международных конкурсов и соревнований. Наверняка есть и... Да, конечно, есть победитель, чемпионы мира среди военнослужащих. Их рассказывать можно, говорить о них и говорить часами, потому что они очень все талантливые спортсмены. А сейчас наш государственный флаг подводит к флагштоку. Давайте посмотрим, дорогие друзья.
весь зал, 30 тысяч астанинцев и не только, гости столицы, приехали со всех концов нашей необъятной республики именно на это незабываемое шоу. Приехали со всего мира, со всего мира, конечно, чтобы увидеть один раз. А сейчас прозвучит гимн Республики Казахстан. Салтанат Сарасуда, Смаудан Арисалмасуда, Адрамин Дагайдар, Сидер.